Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда 24 жастағы келіншектен алдандық деген 30-ға жоқ адам бас көтерді. Сөздерінше біріне пәтер, өзгесінің баласын балабақшаға орналастырып беруді уәде еткен әйел миллиондаған ақшаны қалтасына басып, ақыры қолға ұстатпай кеткен. 7-20-25 бағдарламасы бойынша қарағандылықтардың 68 өтініші мақылданған. Тұрғындардың ипотекалық несиеге қызығушылықтары артып келеді. Қарағанды қалалық полиция бөлімінде волейболдан турнир өтті. Жарыс қызмет барысында қаза болған қызметкер Нұрлан Байғаскинді еске алуға арналған. Қарағандыда 24 жастағы келіншектен алдандық деген 30-ға жоқ адам бас көтерді. Сөздерінше біріне пәтер, өзгесінің баласын балабақшаға орналастыруды уәде еткен әйел миллиондаған ақшаны қалтасына басып, ақыры қолға ұстатпай кеткен. Ең қызығы, полиция бөліміне шағымданғандардың көбінің арызы қабылданбай, кері қайтарылыпты. Мы хотим, чтобы вернули деньги нам, вот и все. Вот, пожалуйста. Нет, не надо нам деньги, хорошо, пусть ее посадим. Мұңдары 1-30-ға жуық адам Абай қаласындағы мына екі қабатты тұрғын үйді бір жылдан бері торуылдап келеді. Өйткені бірінен 500 мың, өзгесінен тіпті 3 миллион теңге ақша алып, сан соқтырып кеткен әйел осы жерде тұрады екен. Алдандық деген жұрт 24 жастағы келіншектің арзан пәтермен жарылқап, кезектен тыс балабақшаға орналастыруды уәде еткенін айтады. Бірақ үй түгілі ақшаларын да қайтара алмаған халық ақыры қаңғып жүр. Садик, квартиры. Ну, там, конечно, я же не одна, там, посмотрите, нас много. Там полабая. Оңай жолмен мәселелерін шешкісі келген халық Анжелика есімді келіншектің көмекке зәру жандарды әлеуметтік желі арқылы тапқан деп отыр. Сенімге кіру үшін қомақты қаржаларда қолхат жазып, нотариустың арнайы журналына да тіркеледі дейді. Ал бір мекен жайдағы баспананы бірнеше адамға сатып та жалға беріп те үлгерген айтуларынша. Менің қызыма пәтер уәде еткен, бірақ сол пәтерді бір айға басқа кісіге жалға беруге уәде етеді. Міне қаншама адам тұр, қолдарында сол әйел жасаған анықтамалар бар. 197 мың теңгені тез жинап, айыппұлды төлеу үшін ақшаны сол әйелге апарып келді ұлым. Бізге мемлекетке қарыз жоқ деген анықтама берді. Кейін ол айыппұлдардың төленбегені анықталды. Ал басы дауға түскен Анжелика халықтың өзін сотқа беруге бекініп отыр. Үйткені нақақтан нақақ жала жапқандар аздай, халық соққыға жықты дейді. Маған әлі кінә тағылған жоқ, мен күдікті айыпталушы емеспін. Кеше болғандардың барлығына қатысты арыз түсірдім, оның бәрі бос сөз. Ал алаяқтан алдандық деген халық жаппай полиция департаментіне арызданды. Бірақ тәртіп сақшыларына келіп түскен 8 арыздың тек 3-ші ғана қабылданды. Ағымдағы жылдың мамыр мен қараша айлары аралығында Абай аудандық полиция басқармасында тұрғындардан 23 жасар азаматшаға қатысты алаяқты жасаған үшін 8 арыз түскен. Бүгінде 3 арыз бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190-шы бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Ал қабылданбағандардың арызы номенклатуралық іске шығарылды. Өйткені бұдан бұрын Анжелика мен тұрғындардың арасында қарыз беру туралы нотариуспен бекітілген келісім шарт жасалған екен. Енді шағымдары кері қайтарылған азаматтар жеке тұлға ретінде сотқа жүгінуге ғана құқылы. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Барша қазақстандықтар 2019 жылдың 1 қаңтарына дейін ұялы телефондарын міндетті түрде тіркеулері қажет. Әйтпеген жағдайда абоненттік нөмір істен шығады. Ал қарағандылықтар бұдан қаншалықты хабардар? Осы жөнінде қала тұрғындарынан сұрап көрген болатынбыз. Жалпы облыс бойынша ипотекалық бағдарламаға 110 адам қатысуға ниет білдірген. Олардың ішінен 757 миллиард теңгеге тек 68 тұрғынның өтінімі қабылданды. Ипотеканы мақұлдау үшін басты фактор төлем қабілеттілігі мен тұрақты табыс болмақ. Ал өтінімді мақұлдамаудың негізгі себебі қазақстандықтардың нашар несие тарихы. Бүгінде ниет білдірушілер көп, арасында жас отбасылар да бар. Тіпті зейнет жастағылар да кездесіп жатады. Әрине, өз балаларына алып бергілері келеді. Тұрғын үйді тек Қарағанды аумағында ғана емес, жақын маңдағы Астана, тіпті Алматы қаласынан алатындар бар.
Қарағандылықтарда әр апта сайын мамандарға сұрақ қою мүмкіндігі бар, ол үшін алдын ала қабылдауға жазылу керек. Кездесу қала әкімдігінде өтеді. Брифинг барысында да тұрғындар банк өкілдеріне көптеген сұрақтарын қойды. Можно ли этот первоначальный взнос заменить залогом, например, квартиру или машину, поставить залог и участвовать в программе? Есть такая возможность? Такая возможность отсутствует, потому что в рамках утвержденной программы первоначальный взнос предусмотрен в виде денежных средств. Сондай-ақ кездесуге АТФ және Центр кредит банктерін сарапшылары қатысты. 7-20-25 бағдарламаны серіктес 7 банк іске асырады. Ал несие алу үшін 2-ші деңгейлі банктің біріне барып, қажетті құжат тапсыру керек. Кейбір банктер несие саясатына байланысты жас мөлшерін белгілейді. Осылайша қарыз алушы 68 жасқа толғанға дейін 25 жылға берілетін несиені төлеп бітуі тиіс. Айжарқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Барша қазақстандықтар 2019 жылдың 1-ші қаңтарына дейін ұялы телефондарын міндетті түрде тіркеулері қажет. Әйтпеген жағдайда абоненттік нөмір істен шығады. Ал қарағандылықтар бұдан қаншалықты хабардар? Осы жөнінде қала тұрғындарынан сұрап көрген болатынбыз. Елімізде жүргізіліп отырған бұл іс-шараның халық үшін пайдасы зор. Ендігі кезекте байланыс құралын тіркеу арқылы ұрланған телефонның сим-картасын бұғаттауға болады. Оған қоса байланыс құралы жоғалса, оның өзінде оңай табуға мүмкіндік бар. Жерлестеріміздің біразы ұялы телефонды тіркеу қажеттігін естіпті. Бірақ бұл жаңалықтан бейхабарлар да баршылық. Бірінші қаңтарға дейін өзімнің телефон номерімді регистрация жасадым. Бірақ ол не үшін қажет екенін білмедім. Маған бірінші қаңтарға дейін оны білдім, бірақ маған ондай ешқандай хабарлама келген жоқ. Мен тіркелмеймін ешқайда. Және де енді сұрайды екен, мен қайдан білемін, может олар там жалған ақпараттар деген сияқты ақпарат. Мен өзім жайлы, жеке өмірім жайлы ақпарат біліп қалуы мүмкін. Ол регистрация туралы дым білмеген, ол заңды не үшін қабылданғанын білмеймін даже. Ұялы байланыс операторлары абоненттерді 1-ші қаңтарға дейін тездетіп тіркеуге шақыруда. Телефон құрылғысын өз атыңызға рәсімдеу үшін арнайы тіркеу орталығына барып, IMEI-код, сим-карта және жеке басты сәйкестендіретін нөміріңізді ұсынсаңыз болғаны. Осы шеуі болған жағдайда мамандар 5 минуттың ішінде тегін сұрауыңызды орындап береді. Фатима Құлтаева, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың тәуелсіз мемлекеттің дамуына сіңірген еңбегі ерен. Бұл туралы тұңғыш президент күніне орай облыстық ғылыми-техникалық құжаттама жөніндегі мемлекеттік архив мекемесінде өткен дөңгелек үстел жиынында жан-жақты айтылды. Дана дара тұлға тақырыбындағы басқосуға өңіріміздің тарихшылары мен жоғарғы оқу орындарының оқытушылары студенттер қатысты. Аталмыш шараның басты мақсаты мемлекетіміз бен елордамыздың бүгінгі күнге жеткен жетістіктерін және ұлт көшбасшысының өмір жолын жастарға насихаттау. Жиында елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өмір баяны, еңбек жолы, салиқалы саясаты мен тәуелсіздік жылдарындағы жетістігі жайында сөз қозғалды. Сондай-ақ мемлекет басшысының еңбек жолы туралы мұрағаттық материалдар, басылымдар мен жеке кітаптары қойылған көрме ұйымдастырылды. Но қазақстандық патриот жастарға негізгі осындай патриоттық негізгі тәрбие беру мақсатында осы мақала насихаттау барысында Қарағанды мемлекеттік университетінің бір топ ғалымдары осында өз пікірлерін айтып отыр. Жиында Қарағанды мемлекеттік университетінің тарихшылары өз баяндамаларын оқып, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласын талқыға салды. Бұл маңызды құжат 1,5 жыл бұрын жарияланған «Болашаққа бағдар рухани жаңғыру» мақаласының жалғасы ретінде қарастырылған. Мне очень понравилось это направление архив. Елбасының жақында жарияланған мақаласын талқылауда мұндай шаралардың маңызы зор. Мемлекет басшысы ол мақаласында ұлы даланың жеті қырын тілге тиек етіп, тарихымызды зерделеп берді. Бүгінгі қазақ ұрпағы осы тарихи деректер мен шындықтарды бойына сіңіріп қана қоймай, оның әр бөлшегін қастерлеуі, бағалауы, мақтан тұтуы керек деп ойлаймын. Сондай-ақ ұйымдастырушылар қатысушылар назарына тұңғыш ел көшбасшысының тұлғалық қасиеттерінен сыр шертетін бейнеролик көрсетті. Ал жиын соңында келген қонақтар алғыс хаттармен марапатталды. Әсем Қажыбек, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қарағанды қалалық полиция бөлімінде волейболдан турнир өтті. Жарыс қызмет барысында қаза болған Нұрлан Сапуаұлы Байғаскинді еске алуға арналған. Оған қаламыздың тәртіп сақшыларынан құралған 11 команда қатысты. Бүгінде Қарағанды полиция бөлімі атаулы спорт сайыстарын жиі өткізіп келеді. 1998 жылы Қарашада Қарағанды қылмыстық іздестіру басқармасының қызметкері, полиция лейтенанты Нұрлан Байғаскин аса қауіпті қылмыскерлерді ұстау операциясына жараланып, қаза тапты. Ол қайтпас қайсарлығымен ерлігі үшін қызметтік міндетін адал атқарғаны үшін 2-ші дәрежелі айбын орденімен марапатталды. Бірнеше жыл қатарынан Қарағанды полициясы марқұмды еске алуға арналған спорт жарыстарын өткізіп келеді. Өз басын қатерге тігіп, қызмет барысында көз жұмған әріптестерімізді біз ұмытпаймыз. Көптеген қызметкерлеріміз қылмыскерлермен қақтығысқа түсіп, батылдық танытып, абыроймен қаза тапты. Міне 20 жылдан аса уақыт өтті. Біз ерлікпен қаза тапқан әріптестеріміздің рухына бас иеміз. Оларды құрметтейміз. Олардың жарқын бейнесі мәңгі жүрегімізде қалады. Жарысқа қатысушыларға сәттілік тілейміз. Ерлікпен қаза тапқан қызметкердің өзі тұрған үйіне ескерткіш тақтасы орнатылды. 1998 жылы Қарағанды қаласының қант орталығында болған қарақшылық шабуыл фактісі бойынша шынайы оқиға желісімен «Горький сахар» көркем фильмі түсірілген. Фильмде қызмет бабында қаза болған Нұрлан Байғаскин мен Рустам Мажитовтың ерлігі баяндалады. Сондай-ақ ерін ұмытпай, ерлігін ұлықтап еске алып жатқан тәртіп сақшыларына Нұрлан Байғаскиннің жары Жанаргүл Байғаскина алғыс сөз айтты. Полиция қызметкерлері сіздерге әрқашанда Нұрлан ағаның өшімей ұзмай атап жатасыздар. Көп-көп рахмет. Әлия екеуміздің атымыздан ырзашылығымызды білдіреміз. Сіздердің отбасыларыңызға, әрқайсыларыңызға бақыт тілеймін, қуаныш тілеймін. Жұмыстарыңызда беттен көріне беріңіздер. Ойындарыңыз сәтті өтсін. Мұндай жарыс тек салауатты өмір салтын ұстанып қана қоймай, дене шынықтыру мен спортты дамытудың жақсы үлгісі болып табылады, дейді ұйымдастырушылар. Волейбол турниріне Қарағанды облысының полиция бөлімдерінен 11 команда қатысты. Жарыс қорытындысы бойынша жеңімпаз командалар қалалық ішкі істер басқармасы бастығының грамотасымен алғыс хаттар және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Шолпан Амантай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақ ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.